Сәуірдің 17-сі таңғы зікірден хабарды бастаймыз. Бір шананың ішіне бір зат құйылды. Сосын ол кәдімгі бір жерге айлан кетті. Сонымен кішкентай аласа таулар, таулардың арасынан сүт су ағып жатты. Одан ана ел бастарындағы кісілерге хикмет және де сынақтар көріне бастайды екен. Бір жиын ба, бір дек ашылып отырды ма, сондай бір кеңсенің ішін көрсетті. Сосын бір жарық нұр түсті де ана жер қақ жарылып төрт бөлікке жарылды. Жер сосындай кеңсенің ішін көрсетті. Одан су деңгейі көтеріледі деді, су тасқыны болады деген хабар келді. Иә, дұрыс, енді бүгінгі сынақ түсіп жатыр да. Жалпы мына Құранды ескерткен тұр. Бүкіл жер бетіндегі барлық жаңағы діндердің бәрі сол білім арқылы басқарылуға осы тәурат түсірген. Яғни тәурат осы барлық нәрселердің осы білімі, білім арқылы. Сол тәуратты білім, тәурат арқылы білім келгеннен кейін Құранды ескерткен. Олар сонан кейін қайшылық. Олар сонан кейін арсыздыққа түсті деген. Қазіргі біздің барлық болып жатқан сынақтардың бәрі қайықтан туындап жатыр. Ол білімсіздіктен туып жатқан жоқ, кейінше біліктіктен туып жатыр да. Сосын енді сол қандай мемлекет болсын, қандай болсын, олардың ішіндегі ең біліктіктері ел басқарады. Яғни ел билік деген сол білімді қауым білікші болу керек. Сондықтан сол биліктің саясаты қазір не? Сендер тек білімді меңгерсеңдер болды, осындай бақытты боласыңдар, сондай қоғам құрамыз деп осындай жағдайға түстік. Оған мінекей халықтың, оған білімсіздік емес, халықтың арсыздығы деп болатын жаңа себеп болады. Халық біліммен бірге ол ар ұятты, өзінің адамдығын соны сақтауды талап қою керек еді. Біз ондай талап қоя алмаймыз. Қазір қандай жағдайда болсын, заң бәрінен артық тұру керек. Заң қаяқтан туындап жатыр? Қазір бүкіл парламент депутаттың барлық заңдар білімнен ғана туындап жатыр да. Олар ілімнен құдай айтты деп заң шығарып жатқан жоқ. Бәрі ана пәлен осындай білгеннен сол біліктіктен туындап жатыр. Мінекей қазір енді осыған сынақ түсті. Бұл енді сондықтан қазақта бар ғой жаңағы бала кезімде істейтін бірне атмас, сен білгеніңді басына шайнап жақ дейтін да. Міне осы бас ауру келді мінекей. Сонда енді әркім сол бас аурудан білгенмен ғана ұрған. Бастың ауруының ең шипасы осы адам өзі нені білді, сонымен құтқарасың. Иә, сол білгенің өзіңе бас ауру болады. Жаны ашмастың қасында басың ауырмасын деген мінекей. Осы ауру келді. Қазір осы сынақ түсіп жатқан бірінші бас ауырмай, адам баласы ойланбайды енді. Осыған келе жатыр. Басты ауыртпай, сенің ақылың кірмейді. Басты ауыртпай, иә өзің ауыртасың, соны шәкәрім атамыз. Мисізде ақыл бола ма? Емдеймін деп ойлама. Емдеймін десең емдетпес деген. Міне осы сынақ. Ал жәке. Біздің жанымызда бірнеше пілтелі сырты шыны лампалар жанып тұрды. Содан кейін қою көк, домалақ, мәшік сияқты бір зат тұрды үстімізде. Одан кейін ана орыстардың икондары болады ғой, сол сияқты, бірақ та адам сияқты былай төбеден кеп тұрды, бірінің артынан бірі. Және бас жағы бәрі аппақ нұр жарқырап тұрды. Одан кейін мына қысқы шана, жазғы арбалар, оның бір ерекшелігі өте нәзік, бірақ та оның қиюластырғанын сондай нәзіктігінен ойлап қалуға болады. Нашар деп, бірақ та қиюластырғаны өте әдемі келісті. Сосын әлде шаналар мен қысқы жазға орыстардық ма, кімдікі. Одан кейін әлгі үйдің ішінде қоятын жиһаздар, олда да нәзік келген, бірақ өте әдемі сондай орыстардық ма, білмеймін, осы сондай болып келді. Ол енді жалпы мынандай ұғым болмау керек. Ана мынау орыстікі, мынау немістікі, мынау кәрістікі деген адамзатты сол бір кісіден таратты бізге барлық жердің бетіндегі нығметін ортақ. Қазір енді бір жақсылық болса,
Егер жақсылык болса, адам өзімізге осы дүниемізге пайда болатын болса, біз мынау орыстыкі, мынау неңкі демейміз. Бәрі өзіміздің аламыз да. Сен немістікі мәшесіне мәселесіне мәңбе қойшы. Қайта керісін соған таласамыз да. Ана Қытайдан жек көреміз. Қытай деген осы оңға дейміз да. Бірақ Қытай бізге инеге дейін шығарып береді, соны пайдаланғанда рахаттанамыз. Міне біздің бір ақылымыздың жеткен жері. Сондықтан мына қандай адамзатқа не істеген Алла Тағала жер бетіндегі барлық жақсылықтардың бәрін ортақ қылған да. Міне. Сегерді жер бетіндегі жақсылық қолын біз енді егер біз қазақ ұлт тұрып әлемді қалай сүйетін болсақ, әлем қазақ ұлтын сүйеді. Міне кілт сонда тұр да. Біз басқа өзге ұлтты мынау ұлт деп өзі жек көретін болсақ, әлем де бізді жек көреді. Біздің қазақ тілінің қадір кетіп жатқанының себебі қазір ол қаяқтан тұр? Қарапайым ғана бұрынғы мынау ата-бабаларымыз біз мейлі қандай болсын да жек көрмеген жоңғарды да қалмақты да қыз алып қыз беріп егер де мына бейбіт жағдайда оланда ешқашан да барып олардың жерін тартып алма. Міне біздің бірақ осыны жоғалтып алған жаңа сол айтқан ана орыстық мағынаны ол беріліп жатқан бізге қандай құндылық әйтеуір көрсетті ма қазақты көрсетіп отыр ғой ананы. Иә иә. Сол арқылы бір қуат беріліп жатыр. Солардың бір жақсылық бір өнерім ба? Оны енді біз ақылымыз жетпейді бірақ соны пайымдауға тырысу керек. Өте әдемі, әсем. Нәзіктігін, анау солардың нәзіктігін алып жатырмыз. Біреудің мынау қазырлығын алып жатырмыз. Біз олардың бәрін біз қазақ өндіріп жатқан жоқпыз. Қазір мысалы көп өнерді, қуаттарды тек қана қазақ өндірсек, онда дұрыс емес, біз қазақ өндіріп жатқан жоқ. Біз қазір дайын тұтынушы қалыппыз қазақ деген. Біз әлемнен алып жатырмыз. Ертең балдарымыз сол өнерлі болсын, ғалымды болу үшін біз адамзаттың бәрін сүйейік. Біз оны әлемдегі жақсылықтың бәрін сүйіміз керек. Қытайдың ана еңбекқорлығын сүйіміз керек бәрін мейлі. Ол кәпір болады. Есесін ол еңбекқор ғой. Еңбекқор болып жатыр, ізденіп жатыр әйтеуір. Сондай ана әр ол ненің адамды сүю деген оның ана сен жамандығын түзеп, түзеуге тырысу керек, жақсылығын жақсы көру керек. Жақсылығын өзіңде адамдық деп қабылдау керек. Ол тек бір нәрсенің ғана пайымы сол. Сонымен әрі сол болсын. Ам жақсы. Ассаламу алейкум. Жаңға бақташы деп келді. Малын бақпайтын жаңа бақташы малынан айырылады деп келді. Малдан айырылған бақташы жанын қояр жер таппайды. Бақташы өмірлік ұстанымды ұстауы. Бақташы өзінің 12 мүшелерін бағушы, болмысын тәрбиелеп, тура жолда болушы. Бақташы қанның, жанның, тәннің де жанында бағушысы. Бақташы ол ақыл жүрек. Малдың, жынның, шындық қуаты, малдық қуат. Ол тәнге байланады, тән жанға байланады, жан ақылға байланады деп келді. Мынау қарасаң бұғанша бір жаңа бір айтып жатқан сөз сияқты бұның артында құран тұр да мынау құран мысалы болып құранда мынандай аят бар малдарыңды қоралап өргізген кезде зауық бар деген да соны шешкен бірде бір мені исламның бір ғұламаларының бір несін естіген өзімді ойламасқа ол деген сөз малды қуатымыз соны мына намаз оқу деген біз сол намаз оқыған кезде біз сол жаңа малдық қуатымызды өргіземіз немесе малдық қуатымызды біз қоралаймыз намаз оқыған кезде малдық қуат қой таңертең ерте тұрып біз осы сәжде жасаудың өзі сол біз малдық қуатымызды тәрбиелейміз ең таңертең сен уақытылы сен малға малыңды өріске шығармасаң ұйықтап қалсаң не болады қалып қояды ғой өрістен қалып қояды ғой сол сияқты осы бір жағынан біз мына малдық қуатымызға қонып әрбір таңда тұрып таңда тұрған сәжден бес уақыт намаз осы біздің малдық қуатымыздың тәрбиесі исламның құранның бір осы намаз оқу дегеннің өзі сол жағынан түсіндіру керек та ол мен намаз оқысам бол алла мені осы жәннатқа кіріп кетемін өзі ол сен үшін кіреді намаз оқу өзіңнің малдық ораза ұстауың сен сол малдық қуатыңды тәрбиелеу нәпсіңді оның әрбір нәрсең сондықтан оны малшы ешқашанда ең тәртіпті мына неге пайғамбарлардың қорқын малды ешқандай сенің жаңағы неңе мерекеңе де ештеңеге бағынбайды
Vaktlı tırgızasın, vaktlı koralaysın. Kendi askeri degen tertip malçıda dur. Vaktlı sen sihirin sağı verip mi? Aldın sonda ne olatın əyildirinin sonda mıqtab o dili kuat bulatın. Olar vaktlı kadirli, her bir vaktlı solay malminin. Yani bu sol sayaklı yendi biz kalalık kızma, biz özümüz sol ana tırak paygambarımız aytkan kuşluk, kanday kuşluk jaktı günde tıraktı jasağın kovattı. Sebep sen malın sağın kalıpsa. Eğer sen ıqtak kalatın bolsan, sen her türlü kuşluğundu oğun demalatın bolsan, yerin olsan, senin malın əli akılga bağımbaydı deyin sözde. Yani seni nəpsi bəri deyip koydu. Malın koranından şıkkı deyip, nemese koranından şıkkı koyadı. Ұйықтап қалады. Мына осы, мына қазір сен айтып тұрған осы Құранның аяты бұл. Малдардың қораларында зауық бар деген. Қоралағанда немесе өрін. Сосын оның екінші аяты әр нәрсенің жұбы тары. Оның аяты тағы мына біреудің бақшасы болып еді дейді. Екі жақ бақшасы болды. Ол айтты дейді, маған Алла бұдан да жақсын береді деп айтты. Таңда дейді өзі жалғыз кетті де сөйтсе қараса бақшасын соның үсік шалған жерде деген тап деп қалын оқалай бастайды. Неге? Ол таңғы намазда ұйықтап қалды да көрдің ба жалғыз еді. Міне ана бірлік деген ислам бірлігі дегеннің өзі біз тұрып мына бірге қазір осындай намаз оқып бірге зікірге қатысып жатқанның өзінде де осы мына біздің малдарымыз бір өріске жайып бір бірімізбен қуатала малды қуата алмасамыз малды қуата алмасамыз өзі осы арқылы. Соңа ерткен сол дейді, Құдай қаласы деп айтады да, өз бақшасын сол жаңа дауыл соққан күнінде тап дейді. Яғни жалғыз жүріп, жалғыз не оған сенің жаңағы бақшаң, малың сенің өзі қуатты бола алмайды. Ислам бірлігі деген сонда біз бірінші малдық қуат, екінші жандық қуатты айтқанымыз. Сонда Алла жолында мал жанмен соғысу деген ол мына бірлікпен байланысты. Бұл осында ислам бірлігі деген осы Алла жолында малдарыңмен соғысу. Осыны сен жаңа қысқа ғана соны қазақтың мына нақылында тұр, сөзінде тұр, соны қайталап отырсың. Бақ деген қайда деген? Бақ бірлікке барады деген сөз. Ал Нұрмағамбет. Тағдыршылды көзқарас екі дүзді семсер ол. Абайлап байқап екі дүзді байыппенен қолың ал. Мүмін мұсылман баласы тағдыр жазмышқа нанады. Адамдықтан да вазгешпей ақылды басшылыққа алады. Ақылмен байыптамаса адамдық қайда қалады. Ақыл иесі еркектер тепе теңдікті табады. Яғни тағдырды осыдан шығып тұр. Тағдырды сен анау қолында серт деген не ол? Семсер деген. Осы біз біліміз. Білім деген қуат. Бес қаруың сай болсын дейді ғой. Яғни ол білім осындай қуат. Егер де сол білімді ақылмен басқармаса, ол 200-де өзің шауат деп тұр мінекей. Қаулы болсын. Бүгін сәуірдің 17-сі кешкі зікірден хабар келтірген сәрсенбі. Ал Гүлмира. Түктібай ата. Сасық ауыздан сасық сөз шығар, жұпар исті жан жаққа шашып жатырсын. Құлағында саңлауы барлар, қағыс естер, теріс қабылдар. Құдайдан бұйрық болмай, әр ісі бекер. Түйірдей талпынысы болса, таудай талап түсер. Жағалы әулі әмбилер өздері ақылдасып, ақу сұңқар арасына жылулық сала, әр қайсысына қалам ұстатта жауға қойған шағында риза болған әруақ бастаған істеріне өкінбес. Маған көрініс көрсетіп жатыр, жаңағы қар үйдің ішінде өте бастарына сәуле ораған қария аталар жаңағы қазақ жаңағы үстелдің жан жағында отыр, жүздерінде сондай күлімде риза болған түрлерін көрсетті. Қазір істеп жатқан әрбір істеріңізге риза болып бар екен ғой ұрпағымыз деп ризашылығын білдіріп жатқан жүздерін көрсетті. Сүйінбай ата, ақпарат нықталар, маңдай көздер ашылар, қызғаныш кірген басқа топ сағын сындыра алмағанға ызалануда. Мақсатты ақпаратшылардың, уағызшылардың қанатын қайыру болған. Кері
істі көріп, басқа жоспар қарастыруда, ақылшылар іздеуде, қандай да құрған тұзағына өздері түсер. Сарбай Биатта, сынақ болады, шыңдалу үшін сөз жүйесі түзелер. Я өз негізі солай ғой, мына ақпарат тұрда қазір мына масхабшылар, жалпы оның аржағында әлемдегі мына масондық жүйе менің басқарып тұрған бүгін солардың бәрі төмендейтінін білдіреді, осындай қақпан құрды, бірақ қақпан құрған менен онысы болмады, өйткені бізде ол енді Құдай қолдағаннан қақпандағанды да кім түзеледі? Құдай алла қалағанды оны өзгертуші жоқ деген, алла қалап тұр. Атаң жол бәрі түбі шығады ал. Бұрынғы біздің ер аталарымыз сондай сүйектері асыл болған екен. Мына омыртқалары сары нұр шашып сондай қуатты болған екен. Денелері қызып, чып-чылы болып жүреткен. Ол сол ана толық киінудің арқасында, шапан киінудің арқасында сондай болған екен. Шапанның киесі бар. Сондай аталарымыз сондай аға сүйектері асыл дейміз ғой, сондай екен. Сосын мындай бір көріністерді көрдім. Төсектің үстінде бір бала жатты, соны бір ата дем салып емдеп жатқан көріністі көрдім. Осылады ғой. Енді осы сүйектің асыл болуы тек мына киім киіну емес, жалпы дұрыс сөйлен, сөз сүйектен өтеді дейді. Біз сөзімізбенен сүйегімізді осалдатамыз, ана ат аттырып сүйек сындырма дейді қазақта. Сөз сүйектен өтеді дейді. Жан осы сүйек арқылы пайда болады. Біз мына сөз сүйектен өтеді де, сол сүйекті қатайтады, асылдандырады, сонан кейін бар, сосын сонан жан пайда болады сүйектен өткен. Сондықтан мына арлы болу, намысты болу, ұятты болу арқылы біздің аталарымыз арлы, намысты, ұятты болған. Сонан кейін асыл болады сүйектер. Тек қана киіну емес қой ол енді. Жарине ол киіну, тақуалық, тазалық ол бірінші орында тұру керек. Сондықтан дұрыс сөйлей беру керек, көбірек. Жаңа бүгін айтылып кетті ғой, жаралыс басы қозғалыс. Яғни сөз жаралысының басы. Сол сөзді көбірек, жақсы сөзді тарата беру керек. Сонда мына әртүрлі ақпараттар, әртүрлі өтіріктер, барлық айтқан қазірдің барлық бүкіл саясаттың бір өтірікке құрылғанда құдайсыз. Сендерді ондай қыламыз, сендерді керемет қыламыз, жаңа өмірлеріңді түзетеміз, қымдаймыз. Осының бәрі өтірікке құрылған, сол мына әбілістің ықпалын арттыра береді. А біз енді қазір Құдайдан келетін осы хабарды, шындықты көбейтуге соны тырысу керек. Әрқайсың соны кезінде, алдың кезінде халық дүр сілкінді, себебі бата шықты. Бата шыққан кезде ол бір керемет сөздер шықты да, бірақ соны әрі қарай көбейтетін я ақпаратты айтылған жоқ, я Құран оқылған жоқ. Керісінше батаның кезінде әдемі сөз айтылды, қалған уақытта қақақау екеуменен соны жойып алды. Ал Феруза. Зігір басталғанда шаңырақ төбеде, үйдің төбесінде Самұрық қазына келіп қонды да, өзімен бірге қазынасын алып келді деді. Желкеде әйел адамдардың желкесінде бір тамырлар үзіліп түсті. Құртқа тәуіп ана келді, ол кісі қояншық ауруларын емдеген екен. Бірде бір жазылатын сол кісінің қолынан дәрі жазылған екен. Шатырларға шипа түсті. Сосын қазір дәл осы сәт, білімді ұстап қалатын сәт, кім Құран оқса, жазба оқса, сол ұстап қалады екен. Дәл осы сәтте. Рамазан айында Құран бір рет оқы деп түсті ғой. Қалай да бір рет оқын керек. Мен екі рет оқсам ба деп не қалады. Мәлі бірақ әнді бірінде жарысын айдан келген жоқ мен жақындап қалдым. Екі рет қалай да оқсам ба деп осы. Рамазан айында шынында мынау адамның есі сақтау қабілетін алып. Сол Құранның кітабын алып қаласың деп жалған. Әрбір жаннан мәуіт айы бұл. Сосын жатырларға шипа түсті, сосын шалқыма деген ауру келе жатыр дейді. Шалқыма деген ауру. Сосын бұлшық еттерге шипа түсті. Енді ол енді осыдан 8-9 жыл бұрын жаздыртқан бас ауырудың 7 түрі болады деп. Сол кезде көбісі мазақ қылды. Мен көрдім ба, мені басыма жарады, сол қалай болады. Мен ертең ауырсам мен мойындар едім деп сол түнгі сөз қалып қойды ғой. Әрбір мына көрдің ба, өз бейнелепті да, солар мазақ қылды, мен ауырсам қалай болады деп. Бірінші солар ауырады енді міне. Құдай асықпайды ғой, 7 жыл, 8 жыл бұрын осы қайда? Оны осы Астана келерден бұрын жазылды ғой анау. Ой, 2013-те жазылған. 2008 жыл болды ғой. Сол кезде, саған кезде мазақтан 7 түрлі бас ауру болады.
Onan жазылу кыйын болот деп сөзде айтылган. Мине келди ал. Жо шалкыма деген эмне билбейм мен, соң болсун бир түрү чыгат соң. Албагына. Эки эл арасында келишпеушүлүктөр туундайтын сондай жагдайлар көп болот экен. Жакыттай тазалык болсун дейди. Минберге минип алып, түспөй жанагы көп сөйлейтін адамдарға тамағына қыспақ түсет дейді. Жер анаға жалғану басталды. Осы ордаға көп әруақтар келді. Солардың ішіндегі жаңағы ұрпағы тақуалығы жоқ, ашық-шашық жүргендердің әруақтары ордаға кіре алмайды екен. Бөдене өсірушілерге береке бар деп түсті. Еті ем болады. Сорпасы асқазан бауыр өтке емі болады екен. Сосын ауыр аурулар мен сол етін жеп сорпасын ішкендерге ауыр аурулар мен ауырмайды екен. Жұмыртқасында бойға қуат бар деп салды. Бөдене өсіру енді соны Раушанға тапсырамын, Раушан күйіне бөденеге өсіруге болады. Ата өзіміздің де бөденеміз болады. Ал соны. Басты ол қиын емес, жақсы болды, оңай. Ол жаңа кіретпен ішінде тұра береді екен де, бір септің ішінде. Ол тауық сияқты емес, ол тауықтан да оңай екен. Тек бірақ өзің жемі керек. Ал? Қан тамырлары, түйініне, қан тамырларындағы түйінге дем түсуде. 10 күн бойы дәретпен жүріп, калима айтыңдар деп салды. Сосын айт олған кезде бір өте үлкен нұрды көрсетті де, ол нұр бір түрлі қиғаштап айналып тұратын сияқты жарқырап. Сонда аурулардың ошығып қайта басылатын уақыты сақ болыңдар деп салды. Я айт көтерілген ішінде сонда сондай әзірге әйел адамдарға қиын болады. Африка, Австралияның үстінен қара құйын өткенін көрсетті, сол шығын болады деп салды. Сосын құмды жер бір пойызбен келе жатырғанымызды көрдім. Құмды жерлер, сосын таулы жер, жасыл желек бүкіл жерлерден өтіп келе жатырмыз. Сонда бір құмды жерлерді кішкене су басып жатқан секілді ма, бір негізі құмды жерге қатты болып су бара бермейді ғой. Ана бір сарығым ерекше басқаша, басқа мемлекет секілді болып көрінді маған. Аравия ғой. Аравия, иә. Сахара аралығы болды, су бара бермейді, бірақ ана Алла Тағала қаласа ол қалымды өзінде шығады су. Соны көрсетті, сосын бір жасыл желекті таулы жерлерге барып солай неткенде, енді бұл Жапон жері деп солай нетті. Сонда керуен арқылы, пойыз арқылы керуендетіп сол біраз жерге алдағы уақытта барылатын хабарлар келіп тұрған секілді солай. Дұрыс, Жапон жерінде мен осы Жапонияны біраз зерттедім, бірақ соны таба алмайтын себебі мынандай ертін, мына Жүніс пайғамбарымыз Америка құрлығынан су алып кеткеннен кейін кемеге отырып тыңдағанда, соны шаршы алған кезде қайта-қайта үш рет түскен ғой, суға секіріп кеткен. Сол кезде күйік жұтқанда Жапон аралына апарып тастаған. Жапон аралында жатқан суға апарып тастаған, енді әйтеуір сол киік ішіне ауырған ғой. Сонда сол жерде тайпа бар, мына киіктің сүйектерін үйінде іліп қояды екен. Ол бір не сияқты бір қасиет деп. Сонымен бірге мынау теңізден пайғамбар келді деген сондай ғой. Сол жерде жесір күннен құтқарған. Сол жерде таудың басында ана банкынан айттым, теңіз көрініп тұрады деді. Таудың басында Жүніс пайғамбардың зираты бар. Сол Жүніс пайғамбардың зиратынан сонан топырағына кіріп, әртеу келісіп, осы қазақ жеріне келіп жерлеу біздің ең бір үлкен жұмысымыз сол Жүніс пайғамбар. Сол Жүніс пайғамбарымызды Мұхаммед пайғамбарымыз айтып кеткен. Жүніс пайғамбарымызды, пайғамбарды, мұндан мені артық көрмеңдер, ол менің рухани әкем сияқты деген. Ол неге? Сол Жүніс пайғамбарды Мұхаммед пайғамбарымыз қайталап тұр. Жүніс Мұхаммед пайғамбарымыз деген тегі алмағанды қазақ болып тұрған да ма? Оны ғонзыда айтқан ғой мен, Құранда айтқан ғой. Сен Жүніс құсама енді деген да, балық ішіндегі. Сол сөзіңіз жетіп алды ғой, Құранда бос сөз жоқ. Әрбір сөздің белгілі бір оның тарихы бар, ғылымы бар. Осыны енді дұрыс, бұл енді соны, мен оны айтып жатқанмын, зікірде соны қабырғасын ұстап қалыңдар, қалай жағдай болады, Жапониямен келісеміз, әйтеуір біздің атамыз ғой, енді сол шыңғысқы сол жерден наймандар бар. Найман деген Жапония тайпа бар. Сол найман тайпасында мына біздің отар кітапқасының кілті екі таңбалы алфавит болған, оп, еп деген біздікі сол, оп қысқарды деп жатқан соң опасыздық қой мынау.
опасыздық сол оп еп деген екі таңбары қазақта көп қой ар ар деген сөздер соның кезінде біздің алфавит болған сол неде бар деп соны іздеп барамын ғой Шыңғысханның немересі сол жерде сосын қирап мынаған сондықтан оны жаңағы сакура деп айтатын себебі сақ ұра деген ұра деген сол жүніс мына алаш бабамыздың аты сақ деген сол сақтан тарадым сакура деген сол сакура ал маған шіркеу көрінді сосын ойладым ана несі крест құлап жатыр ма жоқ нұр жауып тұр сосын былай келді өз нұры бар шіркеуде деп түсті адалдық махаббатпен жетер аллаға деп түсті сосын пастер откровение деп аян ба екен откровение алады деп түсті орысша канал ютубтан қуат таратуда халыққа деп түсті көк аспан көк шар шөп көк бөрі деп келді сосын бердібек хан басында көкке жалғанып тұр беріктік белсендік жүрекке нұр кіреді дариды барған пендеге деп түсті жеті рет бару барған жақсы деп түсті мына орыстар москвадан да ұшып келіп түркістанда жүреді ғой олар сезеді себебі олардың кіндігі мат россия қазақстанда ғой осы орыстар осы жерге келсе тез жазылады тез қуат алады оларды өзінің негізгі тегі ғой тектен қуат алады соны путин де айтады мен қазақстан келсем бір ерекше халде боламын деп сондықтан мына орыстар бізге зираттай бірақ оны сол орыстардың қалай болса солай жаңағы зираттау бізге соны дайындауымыз керек қазір керісінше болып жатыр ғой қайта өзім былғап жатырмын біздер қайта солар сол шетел келгеннен кейін келіп кеткен сайын сол уақыттарда зікірмен тазартыратын топтарды құруымыз керек жеті сайын әрбір әулиенің басынан тазартып отыратын кәдімгі болады ғой бір жаңағы усеуіп оны не қылғанша сондай зікірмен тазартып отыратын болса сонда халық тез шипаланады бірақ оны айтқанмен біздің мәңгүт билікпенен білімді қауым оны түсінбейді оны қайтсін осының бәрі сол масхабтың сол отырған балалардың бәрі қазақ қой солардың ұрпақтарына солардың тегін тарауына керек бұл жердің мына қуаттану керек десең керісінше болып жатыр ғой сонда келіп араб келіп құтқаратындай араб келіп қайта келіп қазақты келіп зираттаса арабтар сол кезде олар ақылестер түзеле бастайды біз осыған осы күн сондықтан оңай емес бірақ ол әлі өзімізде ал раушан сабақты ине сәтімен перде көп нәрсе жасырын тұр аруақ жолының көп нәрсесі мына халықтың қарсылығы мына зиялы қауым ақындар білімділер санасы жабық перде тұр уақыты келгенде ол перде шешіледі уақыт келе жатыр біраз ойпатты жерлерде көрпе сияқты жамылып тұр сол көрпе алынады сол кезде қарын астынан шыққан шөп сияқты аруақ жолын көп әулиелер аруақ жол көтеріп құпиясы шығады қазіргі кезде кішкене топ жария қылып ескерту салып құлақ қағыс қылып атқарып отыр жұмысты бірақ құдайдың құдіретіне шек жоқ бір мезгіл ғана бір мезгіл келгенде ақиқаты бетке ақтарылып әулиелер бас көтеріп халық лап етеді әруағын іздеп бірінші жолда жаңа аруақ шірік дегендер кетеді кейіннен жаңа масқаршылар беттерінен пердесі шешіліп құдай әруақ халық алдына масқара болып масқараға түседі жаңбыр жауып сел жүріп жер ана тазарына да екі үш жыл осы қазіргі біраз өзгерістер болып үш жылда иә аха көзге көрінбейтін құбылыс жүріп қазірдің өзінде көзге көрінбейтін құбылыстар жүріп отыр перде тұр сол мына шешіледі сол біраз нәрсе дұрыс енді осы сол перде туралы мынау қызылорда бар ғой бүкіл әлемнің нұхтың үш саласы қамсап екшеп жатыр ғой үш табан мысалы сол жерде кітапханада бар сүлейм пайғамбарымыздың шыны қаласы бар бірақ оған әлі ерте ол жерде көрпе жабық тұр дегенмен де сол жерге біз кесене саламыз өйтеміз дегендер деп жатыр да ол болмайды өйткені тылсым бізге не қай атаның басын көтер дейді солай өзің сонда нұр бірінен бірі жалғанып көбейеді өзінің қағидасы бар соны айтқанмен бірақ түсініп жатқан жоқ сол жерден ақша бөлді осындайлар көбейе береді қол сөйтеді да ол не керісінше сол жерге жамандықтар тастап оны ұзартады арасын сондықтан ондай жерлерде дұрыс таза былай зираттасын бірақ бәрінің өзінің реті болу керек міне енді шапырашты атаның реті келіп тұр ма шапырашының басы көтерілу керек міне осыған біз келіп тірелдік көрпесін шешіледі демек шапырашты ата арқылы сонда шапырашты атаның бірінші ұрпақтары тазара бастайды осыларға керек нәрсе ғой өздеріне ең бірінші сол өздеріне бірақ сол өздері бізді тоттап қудалап жатқан шапырашылар айналып келген
Al, almağın bir. Dünyanın dört buruşuna tarıday bolup şaşıldı, otarşıl jauz memleket elge tizesin batırdı, ezip kanıp halıqtı, üstümdügün asırdı. Dünyaya şekten şıgıp esirdi, dünyadan kılmısın jasırdı, jamandığın jasıralmaz, jamandığı dünyaya jayıldı. Bas kötürür küm bolar, esin jiyar el ahıra, dünyaya bosıp ketken, koslar kelip bauru, ata jaudan kek kaytarar, ahırı bolgay hayırlı, ädildigi ornap Allah'ın orundalgay alaş armanı. Ya, abi o son kuzeyde bırak bu yerde en kökünsü sol tarihte kalır bir kazak için düytünüp birimizde pir kalında kazak gazır burungu kazırgı burungu zamandağı namutunda kazak gazır varlığı olsa kezinde Hisa Peygamber'in kuzgındar kay yerge köp jinalsa men söz yerge gendigin Hisa Peygamber kazak yerinde sol kezak kelip alın o kazır барлық әлемнің қызғындығы қазақ жерінде тұр да. Сондықтан оны ешқандай жаңағы былай деуге болмайды қазір. Өзің қазір болса, өзің қасыңдағы ең жақын туысқаның сені опасыздық сатып кетуге ол ешқандай не жоқ. Кепілдік жоқ. Сатып кетеді осындай болады. Міне осы күрес қиямет деген осы. Өзіңмен өзің соғысу. Сондықтан әркім сол өзің нәпсіңмен соғысасың, ағайыңмен, қызыңмен, келініңмен, жақыныңмен міне соғыс осы. Ал Bugün no kışkırım bir görünüz görün. Birincisi mino kum daladan ekendim. Anında jelmaya deydi o no. Tüyemin kos örgüş tüyemin bir anında selte orangan sol oyladım so Arabiya jaqtadan deyip bir ülken kisi bir birimden ne kisi eken Allah'ın nuru jogon anında nur şaşıp durdu. Süйтип jeltip keldi oşağa kelip attan jaña tüyeden tüstü. Сосын одан кейінгі тағы екінші несінде теңізді қарап отырсам, теңізде бір қарама-қарсы бағытта бір-біріне теңіз толқып тұр. Қатты үлкен үйдей толқындар толқып отыр да, теңіз деген көп болушы еді ғой су деген. Ол деген қап-қара болып кеткен де су, толқын болып отыр. Содан екі кеме бір-бірімен қарама-қарсы келді. Сөйтіп екі кеме мына бір кемедегі қарапайым екен де, бір кемедегі енді қымбат кеме екен. Сол ескілеу кемедегілер жаңа кемеге өтті де, сосын ана жерде соғыс басталды. Сөйтсе бұл не соғыс десем, жаңағына ондай жүректен шығаратын ақиқат сөйлейтіндер мен жаттан сөйлейтіндердің соғысы дейді да. Жаңағы кеменің үстінде кәдімгі теңіз былай ақылдың соғысы, үлкен ақылдың соғысы болып тұр ғой жерде. Сондай үлкен шайқасып отыр да. Сосын мынау біз анандай біреуін көрсек, біреуін көре бермейміз. Бізде қазір мына адамдардың бір жағынан біздің қазақтың көп қиындық көп тұрғандарында әрбір қазақтың шаңырағында босағасында шынжырланып қара ит байлаулы тұр екен да сол итті қай жаққа өрсе солай қарай кетіп қала береді екенбіз да біз. Сосын үлкен қызыл сиыр көрдім. Енді бас жақтары ақтау екен бірақ үлкен биік қызыл сиыр көрдім. Ұзын екен енді. Ол енді қызыл сиыры ол да бір біліммен байланысты. Иә, сонда біліммен байланысты не болып тұр ғой? Сиыр тәуретпен байланысты. Әр өзі ненің малдық қуаты бар ғой. Әр тәуреттің малдық қуаты бар. Інжілдің. Інжіл көмесе мына теңіз балықтарымен байланысты інжілдің. Інжілдің әр ненің қуаты бар. Ал енді ислам енді біздің мына Құранның несі негізі ол қойға кеп тіреледі. Соны жаңағы Алланың елшісі айтқан ғой. Енді негізі арабтар біз қой болғанмен де қой сол қазақта тұр ғой негізі. Қой қазақта. Себебі араб елінде дәл осындай қазақында қой өспейді ондай шөп те жоқ, ондай жусан да жоқ. Олар түйе. Сонда айтқан сендер түйелеріңменен сондай жылқарыңмен маған келмеңдер деген де. Айтпақшы сосын тағы айтпақшы бір көріністе ауа райының өзгерісіне құбылысқа байланысты біздің елде емес өзге елдерде Еуропа жақтардан ба сол бері бізге қарай келетін өтетін құстардың өзге мемлекеттерде көп жаңағы құстардың өлуі көп болады екен де жолда ауа райының бір қандай да бір құбылыс иә сондай несінен
А ол құбылыс болғанда мына ауның өзі шектері бар ғой. Ан жақтан келген қара қуаттан келеді де бізде мысалы жер нұрланып тұрып өткен кезде соған шыдамайды соған. Мына оны шұқыстар біледі оны. Бірінен екінші жағдай ауысып отыр. Ал жақсы қабыл болсын.